Ал Қостанайдағы машина жасау зауытында слесарлар сайысы өтті. Мұнда зауыттың жас мамандары жылдамдық пен ептіліктерін епше шеберлік сынасты. Сайыс екі кезеңнен тұрды. Оның біріншісінде қатысушылар көліктің бөлшектерін бекітіп, іс жүзінде өз жұмыстарын қандай деңгейде меңгергендерін көрсетеді. Көзді матамен байлап, қолында қандай бөлшек тұратының саусақпен сипап айтап береді. Ал екінші кезеңде сауалдарға жауап беріп, білгендерін қазыларға ауызша дәлелдеу дейіз. Мұндай байқаулар жас мамандардың шеберлігін шыңдап, бәсекелестікке қабілетін арттырады. Ұжым ішіндегі жарыста озып шыққандар қалалық слесарлар сайысына қатысады. Слесар деген бұл жауапты жұмыс. Өйткені біз машинамен жұмыс істейміз. Ол машинамен адамдар жүреді, олардың өміріне біз жауап береміз. Сондықтан бізге жұмысқа кіру үшін адамда жауапкершілік болу керек.